шыға беріс бөлімінің есігін аш. Жанғали Мақсұтов Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің 4-ші курс студенті. Дәл мұна ақылды үйді құрастырған өнертапқыш. Автоматтандырылған күзет дабыл жүйесі бар жеке тұрғын үй. Бұл жобаны жасауға не бәрі 2,5 ай уақыт кеткен. Бұл үйде екі не бар, басқару жүйесі. Біріншісі есіктермен жарықты басқарады, екіншісі сигналдар, яғни дабыл жүйесін басқарады. Ал мынау бізде су датчигі. Ас бөлмеден су кетіп жатқан хабардар беру үшін осы датчик орналасады, қызмет етеді. Үйіңіздің осындай қызметтерді атқарғанын қаласаңыз, әр бөлмеге арнайы датчиктерді орналастырасыз. Мысалға 8 бөлмеде өрт датчик орналасқан. Мысалға өрт беретін болсақ, 220 вольт ажыратылды, есіктер қазір автоматты ашылады. Ал қайттан өрт кеткен жағдайда 220 вольт қайттан келеді. Сосын жол көрсететін қызыл жарықтар пайда болады. Ол қызыл жарықтар 24 вольтпен жұмыс істейді. Олар адам өміріне қауіпті емес. Бізде сосын мынау жесілкінші, мынау датчик вибрация жесілкінің алдын алатын. Мысалы мынаны вибрация беретін болсақ, мынаны қазір бізде жесілкінші болып жатыр деген хабар келді. Жарықты телефон арқылы басқарамыз. Мысалы мынау шыға беріс бөлменің жарығын жағамыз. Жанды. Өшті. Сол сияқты 8 бөлменің жарық функциясы телефонға орналасқан. Жанғали жасаған ақылды үйдің қосымшасы қазақ тілін түсінеді. Қонақ бөлменің есігін аш. Бұл үйдің пайдасы адамның қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып, адам өмірі үшін қызмет етеді. Яғни адам өмірінің қиындықтарын шешуге бірден бір көмекші болады. Мұна робот өнертапқыштың тағы бір туындысы. 4 жылдық еңбегімнің жемісі дейді өзі. Қараңғыда көзінде орнатылған жарықты жағып, күннің ыстығында желдеткіш қызметін атқаралады. Солға бұрыл. Арнайы қосымша арқылы бұйрықты орындап, белгілі бір сұрақтарға жауап бере алады. Сенің атың кім? Сәлеметсіздер ме? Есімі Дастан. Сені кім жасады? Мені жасады шығарған. Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің 4-ші курс студенті Мақсұтов Жанғали Балғанұлы. Айтпақшы, әнұранымызды да айтады. Өнертапқыштың дәл осындай 4 темір досы бар. Ал болашақтағы роботтар заманы қандай болуы мүмкін? Қолмен істейтін жұмыс емес, тек баспен істейтін жұмыстарға. Яғни мысалға робот даяшыларды жасайтын ойым бар, робот аула сыпырушылар, адамның жұмыстарын алмастыратын, қара жұмыстарды алмастыратындай роботтар жасалым шығады. Онда адамдарға тек жұмыс істейтін сол компанияларда отырып, яғни сол роботтарды басқару арқылы жұмыс жасайды. Жанғалидің ендігі жоспары қазақша сөйлеп, қызмет көрсететін аудио көмекшілер мен бағдарламалар жасау. Бұл іске кірісіп те кетіпті. Еліміздегі робототехника саласын дамытуда дәл осындай білімді жастардың еңбегі орасан зор.